саламатсыздар ма азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады Дүние жүзінде және қазақстанға жақын елдерде болып жатқан маңызды оқиғалардан хабардар етейін сәрсенбі күні шығыс украинадағы донецк жедел медициналық жәрдем ауруханасына снаряд түсіп кем дегенде төрт адам өлді бұған дейін қаланың шеткі аудандары ғана атқыланып келген еді сепаратистердің қол астындағы донецк қаласының тұрғындары үшін ауыр артиллериялық атыс пен снаряд жарылыстары үйреншікті көрініс болып барады сепаратистер қаланы украин әскері атқылап жатыр деп мәлімдейді киев мұны жоққа шығарады екі жақтың арасында донецк шетіндегі әуежай үшін кескілескен шайғас болып ең соңында украина әскері тамтығы қалмай қираған әуежай терминалдарын тастап кеткен еді бұған дейін қала шетіне түскен снарядтардан ондаған адам өлген ал ақпанның төртігін атыстан ауруханалардың бірі зардап шекті аурухана алдында кемдегенде төрт адамның өлі денесі көрінді қала әкімшілігі сол маңдағы мектеп ғимараттары да бүлінгенін айтады осы апта сепаратистер шабуылға шығып донецкінің солтүстік шығысындағы дебальцево қаласындағы украин әскерін қоршауға алмақ болып жатыр қала тұрғындары жаппай көше бастады еуропадағы бейбіт тұрғындар қақтығыс аймағынан аман сау шығып кеткенше екі тарапты атысты дереу тоқтатуға шақырды былтыр көктемде ресей қырым автономиялық республикасын аннексиялап алған соң басталған украин мен елдің шығысындағы ресейшіл сепаратистер арасындағы соғыста өлгендер саны бес мыңнан асып кетті астана уақытымен сәрсенбіге қараған түні ислам мемлекеті діни ультра радикал ұйымының қолында бірнеше ай бойы тұтқында отырған Йорданиялық әскери ұшқыш муазәл касасбенің қаза тапқаны ресми түрде расталды әуелі Йордани үкіметі Марғымның туыстарына қаралы хабар естертті бірер сағаттан соң содырлар ұйымы ұшқышты қалай өлтірген туралы интернет арқылы жан жантүршігерлік видео таратты ультра радикал содырлар өздеріне қарсы халықаралық коалиция құрамында әуе шабуылын жасаған ұшқышты тірідей өртеп жіберген радикалдар әл касазбені өлім жазасына әлдеқайда ерте кесіп видеоны тек кеше жариялағанға ұқсайды иордания халқынан бастап ондаған батыс пен шығыс елі ислам мемлекет содырларының бұл әрекетін тағылыққа балап айыптап шықты ақшқа барған ресми сапарын үзіп дереу елін оралған Йордания королі абдулла әскери ұшқыш муаз әл касасбені өлтірген ұйымды исламға еш қатысы жоқ қорқақтардың терактісі деп сипаттады король абдулла марқұм ұшқышты қаһарман һәм шахид деп атап халықты бірлікке шақырды радикалдармен соңғы аптаға дейін келіссөз жүргізуге тырысып келген иордания билігі де ұшқышы тұтқынға түскелі бері ел ішінде сынға ұшыраған халықтың бір бөлігі король абдулланы ислам мемлекеті ұйымының позицияларына әуеден соққы жасап жатқан ақш бастаған халықаралық коалицияға бекер қосылды деп сөккен бірақ әл касаспенің тірідей өртелгені туралы хабар елдегі қоғамдық пікірге де әсер еткендей қарапайым иорданиялықтар содырлардың әскери ұшқыштың да өздері сияқты сүннит мұсылман болғанына қарамастан оны осылайша азаптауынан қатты шошынғандарын айтты олардың кейбірі Йордания түрмелерінде өлім жазасына кесіліп үкімін күтіп отырған радикалдарды бірден жазалауға шақырды Олы тұтқынға түскен күннен бері содырлармен келіссөз жүргізіп шекара түбінен кетпеген сафи әл касазбе иордания үкіметін кек алуға шақырды амман сәрсенбі күні терроризм бабы бойынша ең қатал үкім кесілген бірнеше тұтқынның өлім жазасына тартылғанын мәлімдеді сарапшылар иордания ислам мемлекетіне қарсы халықаралық коалицияның әскери операциясына белсене қатыса бастайды деп болжайды иордания былтыр жаздан бері содырлар біраз аумағын басып алған иракпен және сириямен де шектесіп жатыр содырлар бұл аймақта шариғат заңын ғана мойындайтын халифат құрып жатқандарын айтады олар өздеріне қарсы шыққандардың бәрін діннен тыс деп жариялап және қолдарына түссе жаза келет. ал сәрсен бүгіні таңертең қаза тапқан ұшқыш муазаль Касазбенің ауылында оның сыртынан жаназа намаз оқылып жиналған жұрт көз жастарына ерік беріп дұға қылды қырғызстанның таулы аймағындағы шопандар бағатын қодас саны совет одағы құлағасын күрт азайып кеткен еді енді үкімет мал басын қайта көбейту үшін қодас бағу шаруашылығына шетелдік инвесторларды тартпақшы он тоғызыншы ғасырда тибеттен әкелінген қодас қырғызстандағы таулы аймақтарды жерсініп жергілікті ландшафтың бір бөлшегіне айналып кеткен еді қодас бағудың бір қиындығы бұл жануар биік тау басында оттап суық жерге ұмтылады сол себепті қодасты да жылқы құсап тебінге шығару керек болады жүрісі баяу болса да кең жайылуға үйренген жануарды тау басында қасқырдан қорып отыру кез келген шопанның қолынан келмейді нарын облысында тұратын рәміл жиенәлиев есімді қырғыз шопан қодасты еті мен сүтіне бола бағып отыр 91 бас қодасым бар бұзауларын екі айдан соң емізбей бөліп аламыз дейді ол қодастың сүті өте қою әрі нәрлі келеді алып жануардан ет те жүн де молынан шығады бірақ совет одағы құлаған соң қырғызстанда бұл шаруашылықта қатты құлдырап кетті мал басы азайған соң кейбіреулер қодасты ауғанстан мен тәжікстаннан сатып ала бастаған бішкектегі мал шаруашылығы институтының мамандары елдегі қодастың басын көбейту үшін шетелдік инвестор қажет дейді институт директорының орынбасары манасбек қасымәлиев бүкіл елде отыз бір қодас қалды өнімі не экспортқа не ішкі нарыққа жетпейді бұл жануардың басын көбейту үшін жақын және алыс шетелдерден инвесторлар керек дейді әзірше қырғызстан төрт жарым мың жыл бұрын қол үйретілді деп саналатын қодас малын сақтап қалу үшін сыртқа көз отыр бүгінгі жаһан жаңалықтар осы тұста тәмәм болды хабарымызды веб сайтымыздан ютуб арнамыз бен қалта телефон қосымшасынан да көріп жүріңіздер тағы көнші сау болыңыздар